Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз жаңа сабақпен танысамыз. 1. Табиғатты тиімді пайдалану дегенді қалай түсінесіңдер? Табиғатты тиімді пайдалану табиғи ресурстарды, су, ауа, жер, орман, пайдалы қазбалар үнемдеп орнымен пайдалану. Яғни табиғатқа зиян келтірмей, оны сақтай отырып қолдану. 2. Табиғатты қорғаудың қажеттілігіне мысал келтіріңдер. Мысалдар: ормандарды кесу көбейсе, жануарлар мекенсіз қалады. Суды ластау адамдар мен жануарлардың денсаулығына зиян. Ауаның ластануы түрлі ауруларға келеді. Сондықтан табиғатты қорғау адам өмірі үшін өте маңызды. 3. Өз өлкелерінің табиғатын қорғау жөнінде ұсыныс жасаңдар. Ұсыныстар: қоқысты кез келген жерге тастамау, арнайы орындарға салу. Ағаш отырғызу, жасыл желекті көбейту. Өзен көлдерді ластамау. Табиғатта демалғанда тазалық сақтау. Жануарлар мен өсімдіктерді қорғау. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі сабақты көру үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып пікір жазуды ұмытпа.